Şunda da karayıkça, mesela şun siyasi tarafından da, biri oğuşul, biri solşul, biri konservatif közgaras, biri liberal közgaras, biri revolüsyonu ansayt, biri evolüsyonluk damudu koldaydı. O sözde tüpten kengi uaktarda karasa, Abilaz siyakta o elden tanıştığın buzgısı geletin adamlarda mınanday bir nesiyen baykadım. Әдегенде орыс тілділер ғана қызықтап, қазақ тілділер олай қарай баспайтын. Ай, ол енді еліне не істеді дейсің, қазақша да сөйлемейді, ол біздің дәстүрлі бір мәдени мұраларымыздан да алыс дегендей. Сөйтіп отырған кезде осы боттар менен әртүрлі фейктардың себебінен оған адамдар қалай байқамай түсіп қалғанын аңғармады. Ол қалай? Өнер жұлдыздарының астына келеді да, бас көзсіз. Өнер жұлдыздарының астына келеді да, ой бауырым, мен сені елді ойлайма, жұртты ойлайма, халықтың қамын ойлайма десем, сен ондайды үйтпедің ғой, қараш мына Әбіләзіп болса мына жақта шырылдап атыр деп, сауатты, кәдімгі шын мағынасында бір тұлға айтатын сөздіге жазып кеткен кезде, оның кім жазды деп ол парақшаға кірмейді ғой адам. Бірден Әбіләзіп көт шынында да не айтып отыр екен? Мына жақта қаншама адам мына бишараның шырылдағанына құлақ түріп жатыр екен ғой деген бір сілтемемен келіп, кірпетіп, кейін қазақ тілді жазылушылардың көбеюінің негізгі бір себебі осы фейктар мен боттар болды. Әйтпесе, қазақ жалпы парасатты, аңғарымпаз халық қой, оның қандай адам екенін де, оның түпкі ойының ар жағында не жатқанын да біліп отырды. Тіптен осы әлеуметтік желіде, әсіресе Facebook-та, YouTube-та сол секілді батыста отырып, біздің ынтымақ бірлігімізге қазақтың арасына сына қағып жатқандардың торына түсіп қалушылар осындай фейктардың, яғни сопровождение дейміз ғой, бір сүйемелдеп қолынан ертіп жүруіменен барып түсіп қалды. Яғни Тимур айтып отырғандай, біз көп жағдайда әлеуметтік желіге кіргенде өзіміздің бір жатын бөлмемізге кіргенде еркінсейтінбіз. Енді өзімнің жатын бөлмем, қандай киіммен жүремін, қалай сөйлеймін, өзім білем. Сөйтсек, әлеуметтік желі олай емес екен. Әлеуметтік желі сан түрлі айналарды жан-жағымыздан қорып қойған әртүрлі қисық айналарды қойып қойған бөлмеге кірген сияқты. Бір айна сені үлкен қып көрсетеді, бір айна сені жалпитып көрсетеді, бір айна сені жіңішкертіп, күлкілі қып көрсетеді. Әлеуметтік желіге кіресің, өмірді саған мүлдем басқаша қарап көреді. Сен күлмейін десең күлесің, тұнжырамайын десең тұнжырайсың, уайымдамайын десең уайымдайсың. Заманның трендінен қалмаймын десеңіз, тәлім трендті көріңіз. Тәлім трендте айтылған әңгімелердің толық нұсқасын көргіңіз келсе, тәлім тренд қосымшасын ұялы телефоныңыздағы App Store немесе Play Market-тен көшіріп ала аласыздар.